Қала мен елді мекендегі білім беру сапасын теңестіру ісінде оң өзгеріс бар. Бұл туралы бүгін Ақтөбе қаласында өткен ұстаздардың тамыз конференциясында айтылды. Аталған аймақта ел бойынша тұңғыш рет енгізілген тың жоба тиімділігін көрсетті. Осылайша шағын мектептердегі білім сапасын көтеру көзделген. Толығырақ өңірдегі тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы баяндайды. Құрымтау қаласындағы нөмір бірінші орта мектептің директоры Айжан Абдрахманова тамыз конференциясы аясында ұйымдастырған көрмеде өз ұжымының тың жетістіктерін паш етті. Өзі басшылық ететін оқу орны алда қыркүйектен бастап Никелтау, Абай және Құдықсай ауылдарындағы шағын жинақты мектептердің білім сапасын арттыруға үлес қоспақ. Қазір бірқатар қордың көрсеткен қолдау арқылы материалдық техникалық базаны нығайтып, ұстаздардың біліктілігін арттырған. Біздің мектептің мұғалімдері шағын жинақты мектептің мұғалімдерімен онлайн сабақ жүргізеді. Айына бір рет сол мектепке барып, мұғалімдермен сабақтың ұтымсыз жерлерін талқылап, ары қарай жұмыстанады. Бүгінде облыс бойынша 400-ден астам мектеп бар. Оның 282-сі ауылдық жерлерде орналасқан. Негізінен осы елді мекендердегі. Соның ішінде шағын жинақты білім ұйымдарының әлеуетін көтеруге басымдық беру басты назарда. Бұл мақсатта былтырдан бері өңірде облыс әкімінің бастамасымен білім ал жобасы сәтті іске асып келеді. Оның аясында Ақтөбедегі таңдаулы мектептердің үздік мұғалімдері ауыл балаларына онлайн дәріс беруі жолға қойылды. Жоба басталғаннан бері балалардың білім сапасына ай сайын мониторинг жүргізді. Егер қала орталығындағы мектептер мен ауылдағы шағын мектептердің деңгейі 15% болатын болса, бүгінгі күні сол алшақтық 4-7%-ға азайды. Конференция барысында шағын жинақты білім ұйымдарының жағдайын жақсарту үшін мұғалімдерді тың әдіспен технологияға үйрету қажеттігі сөзі болды. Ал ауыл мектептерін дамыту елді мекеннің өрісін кеңейтуге сеп болары хақ. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар.